Қайырлы күн, құрметті достар! Бүгінгі тақырыбымыз әр жақта орналасқан патшаға шабуыл жасау. Осы тақырыпты көрсету үшін мынандай партия таңдадым. 1863 жылы ойналған мамыр айында Стейнис Монгриден арасындағы матч. Ақ әскердің басшысы, әлемнің тұңғыш чемпионы Вильгельм Стейнис. Оның қарсыласы Августус Монгридиен. Матчты Стейнис ойсырата жеңді, 7 партия ұтты, тең түскен жоқ және ұтылған жоқ. Кеттік. Е4 негізгі орталыққа қоямыз. Ж6. Ж6 дегеніміз біздің еліміздің азаматы Уфимцев ойлап тапқан қорғаныс. Біздің елімізде Уфимцев ойлап тапты, ал Америкада Пирц. Сол себепті тарихта Пирц Уфимцев қорғанысы деген атпен қалды. Д4 негізгі орталықты басып аламыз. Піл Ж7 біздің Д4-тегі жауынгерімізге шабуылса да. С3 біз оны нығайтамыз. Б6 және піл Е3. Біз біріншіден пілімізді шығарамыз. Екіншіден орталықты қосымша нығайтамыз. Піл Б7, біздің Е4-тегі жауынгерімізге шабуылса да, ат Д2, біз оны қорғаймыз. Д6, ат Ж3, Е5. Августус Монгридиеннің бірінші қателігі, стратегиялық қателіктердің бірі. Орталықтағы құрылымды, структураны белгілеуге асықпау керек. Өйткені қазір айырбастағанның салдарынан қаралардың мына пілінің жағдайы қиын болады. Өйткені ол деген мүмкіндігі шектелу болып қалады. Жетік. Көрдіңіздер, енді бұл піл деген орталыққа ешқандай күш түсірмейді және тек қана қорғанысқа арналған бір ойыншық ретінде қарастырылады. Піл С4, ат Е7. Вәзір Е2. Вәзір Е2-нің бір ерекшелігі ақтарға 2 мүмкіндік береді. Қысқа сарайға кіруге болады, және ұзын сарайға кіруге болады. Патша сарайға кірді. Енді Вильгельм Стейнстің өзінің бір ережесі бар. Егер орталықта ешқандай іс-әрекет болмайтын болса, егер де орталық тып-тыныш болатын болса, онда оң қапталмен немесе сол қапталмен емін-еркін шабуыл жасауға болады деген ережесі бар. Тағы да бір рет қайталаймын. Егер, қараңыздар, негізгі орталық Е4, Е5, Д4, Д5 және кеңейтілген орталық F3, F4, F5, F6, E6, E5, E4, E3, D3, D4, D5, D6, C6, C5, C4, C3. Егер орталықта, және кеңейтілген орталықта ешқандай іс-әрекет жүрмейтін болса, онда оң қапталмен, немесе сол қапталмен шабуыл жасауға болады. Және өзінің ережесін, өзінің қағидасын жүзеге асырады. Жауынгер H4. Біз мына қапталда орналасқан патшаның түбіне жетуге тырысамыз. Сол себепті мына жауынгерді қарсыластың қоршауын бұзу үшін жібереміз. Ат D7, H5. Біздің ең басты мақсатымыз мына H жолын ашу. C5, жедік, және патшамызды сарайға кіргіземіз. Белгілі бір іс-әрекеттерді бастардың алдында, немесе қатты шабуыл жасардың алдында міндетті түрде патшаңызды сарайға кіргізу керексіз. Егер де патшаңыздың сарайға кірмейтін болса, орталық ашылып, сіздің патшаңыздың жағдайы қиын болады. А6. Мүлдем түсініксіз жүрістердің қатарына кіріп, не себепті А6 деп жүрді, уақытты босқа өткізді. Енді жалғыз жүріп жол таппайсың. Біздің жалғыз кемеміз бар. Енді ол кемеге біз өзіміздің атымызды көмекке шақырамыз. Ат Ж5, ат Ф6. Енді менің сүйікті сөзім бар. Комбинация жасау үшін белгілі бір талаптар орындалу керек. Ол талаптар: патшаның жағдайы нашар, жауынгерлері бытыраңқы, ойыншылары өте баяу қимылдайды, және сылбыр қимылдайтын қатарына келеді. Қарасаңыздар, мына піл ешқандай қатысы жоқ,
мына кеменің де ешқандай қатысы жоқ. Қаралардың жағдайы қиындау. Ақтардыкі 1, 2, 3, я, керек болса 4 деген мүмкіндіктер бар. Және мынау қосымша қосуға болады, былай да қосуға болады, керемет болады. 7, 7, 7, шах. Біз деген қарапатшыға шақ дейміз. Енді менің сүйікті сөзім жалғыз жүріп жол таппайсың. Кемені H1, я? Уәзір мен кеменің арасындағы батарея. Біз мынандай мат қойғымыз келеді. Егер де мысалы уәзір F6 деп жүретін болса, онда оған мат болады. Я? Мысалы P былай жүретін болса, онда да оған мынандай мат болады. Я? Сол себепті кеме E8. Енді біз байлау әдісін пайдаланамыз. Уәзір G6. Ол бізбе жауынгермен жей алмайды. Уәзір F6. Енді біз қызықтыру тәсілін пайдаланамыз. Піл F7 шах. Піл мен және уәзірдің арасындағы батарея. Я? Ол жейді. Енді мына патша. Мына уәзірді қорғап тұр. Я, екеуінің арасында батарея бар. Және осы батареяны болдырмау үшін біз деген қара патшаның көңілін басқа жаққа аударамыз. H8 және уәзір F7. Осымен қарсылас жеңілді. Я, байқасаңыздар, мынаған шабуыл жасап жатырмыз. Және мысалы мына қара патшаның жағдайы онша емес. Атпен C4-ке кіріп, B6-ға шабуыл жасауға болады. Мысалы, былай жүретін болса, онда ат C4 деп жүрге болады, немесе уәзір G6 деп жүрге болады. Басқа да көптеген мүмкіндіктер бар бұл жерде. Міне осындай партия, біліп алыңыздар. Егер де қарсыластың патшасы басқа қапталда болатын болса, оны жауынгерлермен қорғанысын бұзуға тырысу керек. Қорғанысын бұзғаннан кейін, жолдар ашылғаннан кейін, сіздер деген өздеріңіздің ойыншыларыңызбен сол жерге кіруге тырысуларыңыз керек. Міне осындай партия. Жарайды. Сіздерге осындай лайк басып жатқандарыңызға, видеома пікір қалдырып, туған туысқандарыңызға, достарыңызға бөлісіп жатқандарыңызға үлкен рахмет. Иә. Осы жұмысымыз жалғастыра берейік. Қазақ контентінің қазақша мазмұнының көбеюіне бәріміз бір ауыздан атсалысайық. Жарайды. Сау, сәлемет болыңыздар.